Туған жер. Әрбір адам үшін туған елі, өскен жері қымбат. Мына бір әбден шөккен тау селімдерімен көсіліп жатқан кең байтақ өлкеде ұлылар рухы асқақтап тұр. Қазір бұл мекен Исі Найманның атақты бие Байғара, оның ұрпағы аталашқа әйгілі Ақтайлақ би, Аққожа сынды дала саңлақтарының жаны тыныш тапқан жер, бесікке айналған. Қолым қалт етсе, ұлы даланы ұрпағына аманат етіп кеткен бабалар рухына құран бағыштап, олардың аруақтарына бас иіп, тағзым етуді бір сәт жадымнан шығарған емеспін. Амин. Мен де осы бабаларымның табаны тиген өлкеде дүниеге келдім. Тау етегіндегі көрікті мекеннің көгірай шалғының дауынап, кәусар ауасымен тыныстап, бұлағынан шөлімді қандырдым. Арқадан шалғайда жатса да, Сарыарқа деп аталатын қарапайым ғана ауылдың мектебінде білім алдым. Әйтсе де, осыдан 28 жыл бұрын дүниеге келгеніме қатты қуанған атанам, кейін менің денсаулығымда орын алатын өзгерістерден бейхабар болғаны анық. Алтай дүниеге келгеннен кейін 11 күннің есін жиған жоқ. Дәрігерлер маған оның неге есін жимай жатыр, неге екенін айтқан жоқ. 9 күннен кейін мен үйге шығарды. Үйге келгеннен кейін Алтай 1.5 күннен кейін бірақ есін жиды. Оның 1.5 күннен кейін есін жиғанында өзі шыр етіп оянды. Сол жылағанын 4 айға дейін жылады. 5-ші айында мен оны балалар дәрігеріне көрсеттім. Мен қолы оң жақ қолын кірістірмейді. Қолын жұмған саусағын аша алмаймыз, күшіміз жетпейді деп сөйтіп едім. Оғыстер солақай деді. Сонан кейін 1 жасында біз осы Сарыарқаға көшіп келдік. Жұмыс бармен. Осы жердегі балалар дәрігеріне көрсетіп едім. Сіз тездетіп аудандық жүйке жүйелерінің дәрігеріне көрсетіңіз деді. Осы әкеп көрсетуім сіздер тез Семейдегі невропатологқа көрсетіңіздер деді. Мен сол ертеңінде Семейдің балалар емдейтін облыстық клиникасына барып, Алтайды көрсетіп едім, сіздер кешік қалдыңыздар деді. Неге деп сөйтіп едім, сізді босанғаннан кейін роддомнан бізге сраз жіберу керек болатын. Сіз кешік қалдыңыз, балаңыз осындай кемдік көреді деді. Дүниеге келген кезімдегі ауыл дәрігерлерінің білімсіздігі өкініш боп анамның жүрегінде орын алды. Мен уақыт өткізіп алғандықтан көп қиындық көруге мәжбүр болдым. Және ол кісі маған сол жерде жүрген Наташа деген орыстың 2 жастағы қызын көрсетті. Бұл бала да сол сенің Алтайыңдай бала болған. Бізде қалада Семейде босанған бұл бала туған. Соны бізге бірден жіберілді. Міне 3 жыл болды біз баланы емдеттік. Көріп отырсың, ешқандай кемшілігі жоқ, жүгіріп жүр деді. Мен қазір дәрігерлерден сұрайтыным, білімді болса екен, оның алдындағы баланың тағдыры, өмірі тұр. Соған үлкен жауапкершілікпен қараса екен деп ойлаймын. Бізді уақытында жіберсе, біз дәп осындай болмас едік. Бір 1989 жылы Сарыарқа орта мектебінің 1-сыныбына оқуға қабылдандым. Ойым жүйрік. Бір қарағанда басқа балалардан еш айырмашылығым жоқ сияқты. Алайда қатарымнан қалмау үшін маған көбірек еңбектенуге тура келді. Тек қана ол мектепте ғана жүрген жоқ. Арасында жазғы каникул кездерінде, сабақтың арасында да оны жоғарыға республикалық балалар ауруханасына, облыстық ауруханаларға апарып қаралуға да тура келді. Ол кездерде ол әрине бір аптаға бармайтын, бір күнге бармайтын,
айлап сонда жататын. О жақта да сабағын үзбей, о жақта да дайындалды. Соның нәтижесі шығар, мектепті толықтай өз шамасымен өзі бітіріп шықты. Сонымен 2000-шы жылы мектебімді бітіріп, Семей қаласындағы Рымбек Байсейітов атындағы Қаржы экономикалық колледжіне оқуға түстім. Колледжден қазыналық іс құжаттарын жүргізу ісін меңгеріп, сәл кейінірек білімді шыңдау мақсатымен Шәкәрім атындағы Семей мемлекеттік университетін қаржы және несие мамандығы бойынша оқуымды бітіріп ауылға оралдым. Колледжді бітіріп, институтқа түскен кезде өзімен бір оқыған кейбір балаларымнан да сөз айтты. Енді сен жанталасып институтқа да келіп алғансың ба? Деп, жұмыс орналасқан кезде саған не керек, жұмыс үйде отырмайсың ба деген сөздер айтылды. Сол кезде кішкене жүйке сыр беретін. Мен жаңа айттым ғой сөзімде, менің ғи Алтай жігерлендіріп отыратын. Өмір деген күрес, Алтай күрес. Басқа балаларға қарағанда сен өте өмірге құлшыныспен қара деп айтатын. Қоғамдағы бір кемшілік деп те айтуға болады. Жетіспей тұрған нәрсенің бірі мына мүмкіндігі шектеулі азаматтарды жұмысқа алу, жұмысқа қабылдау мәселесі бізде күрделі мәселенің бірі болып келеді. Оны жасыруға ешқандай болмайды. Бірден жұмыс орналасу қиын болды. Әрине, қай жерге барса да бұның жаңағы жағдайын айтып жұмысқа қабылдамады көп жерде. Айтса да кеудемде үміт оты бір сенімді өшірмей болашақ қомтылдырды. Бірақ мен қызметке тұра алмай жүргенімде аурудың салдарына көрініс беретін өзімдегі кемшіліктермен күрестім. Көп әдеби шығармаларды оқыдым. Оқығанда жай оқымай, дауыстап оқыдым. Бұл әдіс сөздегі әрбір әріпті анық айтуға дағдыландырды. Аурудың салдарынан жансызданып, семіп қалған жақ бұлшықеттерінің қимылын ырқыма бағындырып, мен сөздерді бұрынғыдан да анық айтуға жаттықтым. Тынымсыз ізденіс менің кішкентай жеңістерімнің алғы шарттары болатын. Қабдешім әділдің, ажылған ұжайықтың шығармаларын өте зейіп оқиым. Олар ол күзілесің шығармалары. Ұнай тарихи романдар, адам ізденіс үстінде болу керек қой арқасында. Білмегенді біліп, өзінің жаңа сезімін ойлау қабілетін дамыту керек арқарай. Мен 2007 жылы 1 ақпанда Әділхан Айтқазыұлы басшылық ететін Аягөз аудандық мемлекеттік мұрағатына жұмысқа орналастым. Әрине, алғашқы кезде әріптестерім көп көмек көрсетті. Білмегенімді үйретіп, көрмегенімді көрсетті. Маған бұл жерде қызметіммен қоса әріптестерімнің арасындағы кәсіби қарым-қатынастар ұнайды. Жадыңда мәңгі сақталатын өмір сабақтарын ұсынған жаны таза, жайдары жандармен жолығудың өзі тағдырдың сыйы шығар. Көп жерлерде де мүмкіншілігі шектеулі азаматтарды мекемеге жұмысқа алуға көп ойланады. Сол сияқты бізде алғашқы кезде осындай қалай болар екен деген ой болды.
Шын айтқанда, Алтай алғаш күннен бастап осындай өзіне деген еңбекке деген құштарлығын, өзіңге тиянақтылығымен көріне білгендіктен кейіннен біз де және өздерінің бірге істеп жүрген әріптестерінің де кімге деген Алтайға деген сыйласымдығы, жұмысқа деген тепе-теңдігі, оған деген көзқарасы өзгеріп, қазір алдыңғы қатарлы қызметкеріміздің бірі болып отыр. Адам ретінде Алтай қарапайым, ақ көңіл, үлкенді үлкен, кішіні кіші деп жүрген азаматтың бірі. Өмірге көзқарасы, болашағы жақсы болады. Мен соны ойлаймын. Қиыншылықты көп көрген азаматтың бірі. Аягөз Шығыс Қазақстанның көлемі мен халқының саны жағынан ең үлкен аудандардың бірі. Оның мұрағатта тіркелу тарихы 20-шы ғасырдың 20-шы жылдарынан басталады. 10 шақты қызметкері бар мекеменің бүгін аудан көлемінде атқарып отырған қызметі ұшан теңіз. Асқан ыждахаттылықты, ұқыптылықты қажет ететін жұмыс әрқашан уақытында орындалуы керек. Аягөз тұрғындарынан бұрын Кеңестер одағының орнауы мен іргесі қаланған кәсіпорындардың тарихына бір ғасырға жуық уақыт болған. Міне, кәсіпорындар өздерінің тарихы, шығаратын өнімі, онда қызмет атқаратын қызметкерлердің есебі тіпті жалақысы жайлы барлық мәліметті аудандық мұрағатқа өткізіп отырады. Ал бұл жерде олардың әр қайсына бөлек көңіл бөлінеді. Қажет кезде заманалар тарихын осы мұрағат құжаттары растап береді. Берген тапсырмаларды уақытында жасап, түсінбеген затын менен және осы жұмыста біздің көп жылдан істеген мұрағатшыларымыз сұрай. Ол өзі бір жағынан жақсылық, адам үйреніп болашаққа өзін талпынғанына. Келешекте бұл үлкен дәрежеге жететін азамат болады деп мен сенім білдіремін. Алтай өзі өте тиянақты, жинақы, оқыпты. Бір нәрсенің барлығын өзі жинап, оқыптап, кейіміне дейін түгел шешіндіме түгел жинап, жинастырып сөйтіп отыратын. Қазір енді жұмысында да солай. Бір нәрсесін үлгірмей жатса, мазасы кетіп қалады. Қашан бір ойына бір нәрсені алды ма, қолына бір жұмысты алды ма, соны бітіріп, тиянақтағанша маза таппайтын. Міне сол өзінің талапшылдығы, алдына қойған мақсатына жетем деген ұмтылысы Алтайдың өте жоғары. Мұрағаттағы қызмет мені ұқыптылыққа, жинақылыққа баулумен қатар, бұл өмірді көп дүниеге мән беру керектігін, ең бастысы уақытты қадірлеуді үйретті. Бұл қасиеттер менің бойымда бұрында болған, тек мен оларды осы қызметте жетілдіре түстім. Мұнда қазір қажет бір ғасыр уақыт аралығындағы кез келген құжатты тез тауып алуға болады. Өйткені олар жылдарына, мекен жайына байланысты бөлік-бөлік етіп қатырма қағазға жиналып, реттеліп, сандық көрсеткіштермен нақтыланып сөрелерді мемондалып тұрады. Мұрағат ісіндегі мұндай реттілік жұмысты жеңілдетіп қоймай, белгілі бір тәртіпті қалыптастырады. Қытайдың атақты бір ақыны Либоның мынандай бір сөздері бар. Жатса да, алтын ордада
қайғысыз пенде болмайды деп келеді осылай. Қапқара шаштың орнына ақырау келіп орнайды деп осындай бір өлең жолдары бар. Кім болсын армандайды? Үлкен армансыз адам болмайды. Бұның да армандары көп болды. Оқуды бітірсем, үлкен қызметті істесем деген армандары болды. Әрине, бірден барлық орнай қоймайды, ол белгілі нәрсе. Оның үстіне жаңағыдай мүмкіндігі шектеулі азаматтар ол бірден бәрі жақсы болып кетеді деп ол екінің біріне ол бола бермейді. Келешекте осы қызметте жұмысым жақсы болса, елдің алды болсам, қатарымнан қалмасам деген арман бар. Отбасын құрудың арманы да бар. Бұның бәрі енді келешектің шаруасы, бәрі де рет-ретімен болатын шығар деп мен өз басым ойлаймын. Мен кішкене бала кезімде бизнесмен айналысуды армандайтынмын. Жол үшін қаржы экономикалық колледжіне түсіп, қаржының бизнестің қыжырын білгім келді. Жолы келешекте үлкен бизнесмен болғым келеді. Адам өмірінде алдыға қойған, алдыға мақсат қою керек. Ол мақсатқа жету керек. Сонда адамның өмірі қызықты болады, мәнді болады. Біздің үй бұрын кішірек кезімізде ойыншықтың сылдыры балалардың дауыстарынан базарлы думанға ұқсайтын. Бәріміз қазір есейдік. Қарындасым Самал тұрмыс құрып, кішкене бөпесі бар, бөлек тұрады. Ал Ақмарал оқуы мен қызметінен босай алмайды. Үйге үлкен мерекелерде демалыс кезінде ғана келеді. Қазір атаным апта сайын аягөзден менің үйге оралуымды асыға күтеді. Бір дастархан басында бас қосып, шүйіркелескенге не жетсін. Мұндайда ауылдың жағдайы, анамның мұғалімдік қызметі бәрі де отбасындағы әдемі әңгіменің арқауына айналады. Өйткені өмір күнде өзгеруде. Соған байланысты қажеттілік адамнан білімін жетілдіруде, кәсіби шеберлігін шыңдауды талап етуде. Ата-анам да менің кеудемдегі шар құрған құлшынысқа қуанумен келеді. Бәрімізді бір мақсат, бір арман әлдилеген. Жанымдағы енжарлыққа ырық бермес құштарлық барда, олардың мені табыс пен жеңіс тұғырынан көретіндеріне сенімдімін. Мен мүмкіндігі шектеулі азаматтарға айтатын тілегім, өмірде мойымау керек, іздену керек. Адам өмір бақи іздену үстінде болған үшін мүмкіндігі мен мүгедекпін деп үйде отырмау керек, қоғаммен араласу керек, адамдармен араласу керек. Білгеніңді ол көмек жасау керек қасындағы білмегендеріңе. Өз қабілетіңмен, ой санаңмен қоғамға пайда келтіру керек.